бір қару үшін олдар 6 жылға сотталып кетті. Да? Ал Самат Абиш, который бәрін рұқсат бер, бәрін ұйымдастырған, бәрін істеген, қанша қылық қалық, қанша қалық қырылды, қанша жараланды, қанша семья, қанша енді кісілер нетіп жүр ғой, до сих пор недовольны, все недовольны ходят до сих пор. Да? Оларға, а ему 8 лет условно дали. Это просто күлкі. Судья Жанат қызы, прям министерство юстицияға указание берген ғой, адвокатты лишить ету керек деп. Последние 10 лет, мен 10 рет сондай, онан аса даже көп сондай представление мен частное постановление алдым. Лғи осы политические делалармен. Если меня лишат лицензии, всех приглашаю на 16 декабря на мой юбилей на площадь. Саламатсыздар, құрметті Қазақ Таймс ақпарат агенттігі YouTube арнасының көрермендері, әуелі каналға жазылыңыздар, бейнені ары бөлісе отырыңыздар, қолдау көрсетіп донат жіберсеңіздер, жұмысымыз ары қарай ілгерілей берер еді. Бүгінгі сұхбатымыз белгілі заңгер, адвокат, осы еліміздегі көптеген арысын айтқанда тіпті біз білетін 2011-дегі жаңа өзен, тіпті одан кейінгі анау кәсіподақтардың ісіне байланысты, марқұм Алтынбек Сәрсенбаевтың ісінде, одан бері қарай келетін болсақ, осы жұрттың барлығы білетін ең ауыр істердің бірі болған Кенжебек Әбішевтің ісіне байланысты, сол істерде адвокат болған Туаспаеваға арнай келіп отырмыз. Гүлнар апайға келіп отырғандағы бір себебіміз осы жақын арадан бері сіздің лицензияңызды қайтарып алады деген сөз шықты. Бұл сөз тура жаңа айтып отырған Кенжебек Әбішевтің ісінде де сіздің лицензияңызды алу туралы болған еді. Неге, кім, не үшін алғалы жатыр? Әуелі соны айтыңызшы. Кенжебек Әбішевтің іс бойынша да Алмалинский сот маған шағым шығарған, қаулы шығарған лицензиясын не үшін. Соның сотында Жұмағұлов Алмат пен және Омыров сот залында қолларын кесіп, қан төгіліп, мен шыдамай скорый помощь шақырған. Сол үшін мен немене бәрлеріне жарияладым, мен прокурорды шақырдым, спецпрокурорды осында немене болып жатыр деп. Ол ашық сот еді ғой? Ашық сот, иә, бәрі сол, бәрі көрді ғой. Судияға сол немене не понравилось ему, сол үшін ол ойлаған немене сол залда тезірек немене жәрдем көрсетебізді, сотты жалғастырамыз деп ойлаған. Бірақ қан көп ағылды, бізге шашылды ғой даже. Біздің артымызда отырды ғой олар. Сол немене үшін мен частный постановление шығарып, лишить лицензия деп немене қаулы шығарған. Бірақ сот ашық болды, апелляцияға менің маған қорғаушы болып 7 қорғаушы келді. Және 50 кісідей немене активистер келді. Содан кейін сот көріп, енді сот ашық қой апелляция. Ең бірінші Жуаспаеваның сол жеке қаулысын қараймыз деп, содан бастап сразу қарап, мен қаулымды жойып айтты, енді бітті, тараңыздар, енді үкімді өзіміз қараймыз деп, содан кейін солай болған. Ал енді осы жолшы? Ал енді осы жолшы. Енді мен сол Тұрсевский сотта бір жылдай, 10 айдай отырдым сол процесста. Менің қорғауымдағы жәбірленушілер, немене КНБшниктердің отпыток, пытки алған, азаптау алғандар, 50 жәбірленушілер сол дело бойынша 50 кісі, менің қорғауымдағы 15 кісі жәбірленушілер сол делаға қатысып, біз немене қалай болған бәрін айттық, немене іс талап арыз түсірдік. Сол
ең бірінші басталғанда предварительный слушание болғанда іс ашық болды. Сол немене предварительный слушанияға көп кісілер келді, журналистер келді, немене наблюдательдер келді, даже ОБСЕ-дан представителері болды, көп кісі болды. Содан кейін предварительный слушание екі күн ба қарады да, содан кейін бізге даже хабарламай онлайн оглашение онлайн болады деп бізді даже қосқан жоқ. Қандай шешім шығарған біз оны былай одан кейін білдік қой енді, бірақ қаулыны біз қолымызға алғаны екі айдан кейін ғана әзер алдық. Сол қаулыда іс жабық үйінде күшінде жабық ретінде қаралады, ешқандай құжаттарын таратуға болмайды деп оны біз екі айдан кейін ғана алдық. Бірақ біз уже оған шейін көп нарушениелерді болды. Сот жақтан ең бірінші неге жауып ұстады? Ол іс бойынша ешқандай секретный документтер болған жоқ. Жалпы енді осы мынау жаңағы сот алып тергеу, сот тергеу кезінде енді бізде біраз соттарды бақылап көрдік. Адвокаттар тарапынан көптеген заңсыздықтар көрсетілді. Ол істе де сондай болды ма сонда? Иә, ондай көп нелер болды. Ең басынан бастағанда енді 11 сотталушы, олардан аз дегенде 2-3 адвокат және туыстары, жәбірленуші жақтан 2 адвокат, қанша жәбірленуші және 2 прокурор. Біз кішкентай Турсибский соттағы кішкентай кабинетке сыймадық. Енді 20 квадрат, 25 квадрат па, ең үлкен залы, соған сыймадық та. Содан кейін судья өзі айтты, бізді Наурызбайский сотта, енді олар немене үлкен сот қой, соның залын сұраймыз, сол жаққа, сол жақта болады деп бізге сөйтіп хабарлады. Біз жұмада бір рет қана тағайындады ғой істі. Сол 3 рет бардық сол Наурызбайский сотқа. 3 рет бардық анау шұғыл микрорайонға. Менің жәбірленушілерім жұмыссыз, ақшалары жоқ. Бір жыл тергеу жүрді. Енді дәл сотқа келгенде сондай сотты көргеннен кейін олар маған айтады, мынау сот па, мынау кім вообще деп. 3 рет бардық сол Наурызбайский сотқа, сотта кеп басталған жоқ, конвой әкелген жоқ, заявканы судья дұрыс жасамапты. Содан кейін енді ұрыс болды сон залда. Нервы не выдерживает, жәбірленушілер немене ыржыңдап тұрсын, олар күледі еще ана сотталушылар, оны адвокаттары. Ал судья оған немене ешқандай замечание жасамайды, он наоборот өзі солармен ғана сөйлеседі. Ал осындай статья бойынша қалай болу керек деп солардың адвокаттарымен жайбарақат круглый столдағы отырғандай солай сөйлесіп отырды. Оның бәрін мен жәбірленушіні көріп, онан кейін далаға шыққанда коридор шыққанда айтады, мынау немене, мынау кім вообще, судья ма, кім, неге бізге қарамайды деп. Содан кейін ходатайсталады, кепілдемені қарағанда бәрілерінен неменесін сұрайды ғой, қалай қарайсыз мынандай неменеге, ходатайстаға. Прокурордан сұрайды, бізден сұрамайды. Содан кейін мен тұрып айттым, сіз неге бізден неменен сұрамайсыздар, қандай ходатайстаға қандай көңіл болу керек деп. Мен прокурордан сұрай салдым деп. Я говорю, біз прокурор емеспіз ғой енді, біз мен өкілімін ғой жәбірленушілердің. Жәбірленушілер өздері отыр. Біз сұрауымыз керек қой деп. Содан кейін ғана бастап бізден сұрады оны да. Сонда кейін қандай немене болды? Сол ең бірінші сол істі жауып ұстағаннан кейін біз немене келіспедік. Содан кейін олдар айтты, давайте немене бар жерге жариялай. Бізді немене сол жариялаған үшін соттала ма, еті ма, оған қорықпаймыз енді. Біз 6 суток сондай азаптаумен әзер-әзер шықтық. Біреу Өтепбаев даже қайтыс болып кетті. Біз неге бөтем терпеді, біз айтамыз деп пресс-конференция өткіздік, интервью бердік.
Сон бәрін сразу шықты. Сонан кейін олар оны көргеннен кейін ана сотталушылардың адвокаттары Молод Жуаспаева пресс-конференция өткізді, нетіп жатыр, жабық сотты неге жариялы береді қайтаға деді. Соны соттан осы деладан шығару керек. Оны немене административный ответственность, уголовный ответственность тарту керек деп мен қайта-қайта. Мен көзінде 5-6 рет сондай немене ходатайство жасады адвокат Ральченко, Шаймерден адвокаты. Содан кейін мені сұрағанда айтам, мен сіздер мені кінәлайсыздар. Ол енді тяжкий статья же. Қандай дәлел бар мен жариялаған мен үшін? Вот ана немеде видеолар жүр интернетте, сол немене ұрып соғып жатқан жерден және былай немене қолдарына ұстап әкетіп бара жатқан жерде немене прокурор тұр, содан кейін военныйлар соғып жатқан сол видео ең бірінші бәседе шықты. Бәседе шықты, ол еще тергеу бітпегенде. Содан кейін сразу Дикий Арманның инстаграмына шықты сол видео. Вот сол видеоны сен тараттың деп мені сотта содан басталды. Я говорю, мен ол видеоны өзім ғана вот маған жәбірленушілер көрсеткенде ссылкасын жібергенде ғана көрдім. Неге енді мені кінәласаңдар, сендер дәлел көрсетсеңдерші деп. Жоқ, болмай, олар қайта-қайта генпрокуратураға жазу керек, нету керек деп мені бірнеше рет солай нетіп, генпрокуратура бір рет маған тоже объяснительно жазыңыз, немене деп қалай болды. Я говорю, менің кінәм жоқ, говорю, мен ол видеоны өзім көрдім интернеттен. Мен ол видеоны қалай аламын? Мен тергеуші емеспін, мен прокурор емеспін. Маған іс құжаттарымен таныстырған жоқ тергеу біткенде. Айтты, біз сізге немене жесткий дискқа бәрін салып береміз, содан кейін өзіңіз үйде асықпай танысасыз деді. Енді 120 томды мен 1-2 күнде қарай алмаймын ғой. Мен ол жесткий дискқа алдым да, одан кейін асықпай сот бастағанда ақырындап бәрін қарап отырдым. И ол немене бізге сол жесткий дискқа материал құжаттарын берді, бірақ видеоларды берген жоқ. Ол видеоны өздер мына Жұмагелдиевтің адвокаттары ма, біреу үшін сол бәсеге жіберген, содан кейін өзінің немене инстаграмға жіберген. Содан басталды ғой ең бірінші дау. Содан кейін екінші дау солай болды. Олар айтады, Жуаспаева Төрегожинаның немесе подружкасы, ол сол Төрегожинаға айыпта қорытындысын жіберді деді. Ол неменеде Фейсбукта неменесінде страницасында, Төрегожинаның страницасында жүр дейді. Мен айттым, енді Фейсбукта кім жіберді, ол наоборот анықталады ғой сразу. Қарасаң свойствоны ашып нетсең көрінеді, кімнен түскен деп. Содан кейін мен өзім даже білгем жоқ болмаған кейін қарасам бар екен. Ну дәлел жоқ қой, енді неге мені кінәлай бересіздер деп. В общем, олар маған мені аузым жабып, мына дело мен түк айтпауым керек, мен ана жәбірленушілерімді қорғамауым керек. Мен оларды бос жіберіп, олар енді тергеуде деп менді де білмеймін болды ма, тергеуде мен көп қатысқан жоқ, мен осы құжаттармен танысқанда ғана бардым. Ал сотта енді оларды өз жағына тартып, немене айыптан бас тартсын деп соған ниетіп жүрді. Біз енді адвокаттардың ішінде санаулы ғана ғой, жаңағы мына саяси істерді алатын мынау құзырлы күшті құрылымдардың, мысалы жаңағы прокуратураның, соттың қырын алған, үкіметке, билікке жақпайтын адамдарды қорғайсыз. Соның бір әсері бар ма? Иә, олар енді біледі ғой қандай. Вообще мына қаңтар басталғанда біз қаңтар бойынша көп іске қатыстық қой, тергеуде қатыстық, соққа да қатыстық. Именно азаптау бойынша 20 істер болды, бірақ олар істер енді сотқа келген жоқ. Осы делғана келді, білесіздер ғой, алаңда болған кісілерді енді жараланған, больницаға шаққанда оларды категорически нетпей қойды ғой, сотқа апармай қойды ғой. Сотқа жеткізбей тоқтатты. Иә, сол істермен көп қатыстық. Біз енді қызым Айнара екеуміз бірге жұмыс істейміз ғой. Сол қаңтар болғаннан кейін біз немене СИЗОда күнара болдық.
10 кісі, 20 кісі жазып, шығарып, солармен сөйлесетіміз. Бәрі көмек сұрады. Бәрін енді, қалай, енді смаг, как смагли, көмектестік. Арыздарын жазып, приемға баратын біз, прокуратураға, сотқа апаратты, сол істері көп болды. Қантар. Сол енді қантардың істерін бәрін жауап ұстады, онлайн-онлайн деп кіргізбей қойды ғой бізді сотқа. Мен болмай ана Иманбековтің де ісі бойынша айғай-шу көтеріп, офлайн ашыңыздар, уже немне режим ЧС бітті, бұрын біткен, Верховный судтан біз хабарластық, олар айтты, ешқандай немне запрет жоқ сотқа кіре беріңдер деген. Е, ол қаңтардың алғашқы соттарының бірі ғой. Иә, сол бірінші Иманбектің ісі ғой, бірінші ашық болған. Қалғандарын бәрін онлайн сотта салды ғой, бір-екі сотқа сразу түкке қарамай. Жалпы енді Гүлнұр апай мынандай дүние, бізде осы мынау қаңтардан кейін біраз соттарды бақыладық, түсірдік. Мына бір дүниені көрген сықылдымыз. Жаңыректе мысалы судья көбінесе айыптаушы прокурордың сөзін тыңдайды, соны көбіне мақұлдады да, ал енді адвокаттардың сөзін, мысалы қандай да бір дәлелдерін, нелерін көрсеткен көп жағдайда ескермеді. Тапсырған өтініш хаттарын қабылдамады, қанағаттандырусыз қалдырды. Осы жерде мен мына бір дүние сұрағым келеді. Процестік кодексте мысалы адвокаттардың өзінің несі бар ғой мысалы. Құқықтары. Жалпы осы қаңтар ісіне байланысты, қаңтарға байланысты соттарда, мынау әсіресе белсенділерге байланысты соттарда осы адвокаттардың өзінің құқықтары шектелген жоқ па? Шектелді ғой, конечно. Біріншіден открытое судебное заседание, право на защиту. Бәрі конституционное право жатты. Құқықтар ғой. Олар бәрі, я біздеге де көп немне нетпе қойды ғой бізге. Біздің құқықтарымызда нарушали. Вообще, мынандай қаңтардың істері бәрі политический болып кетті ғой, бәрі политический делалар. Ол политический делалар енді соттар өздері шешпейді ғой, білесіз ғой. Самат Абишті. Қанша мына немнеге қырылысқа неткен бәрін, ұшақтаған бәрін істеген. Сол ғой енді, сол жақтан басталды ғой қазір. Оған условно береді 6 жыл. 8 жылға? Ой, 8 жыл условно береді. Вообще, мен 35 жыл адвокат болып істеймін, да? Условно до 5 лет только давали. 5 жылға шық беретін. Неге 8 жыл условно береді? Ол, не знаю, мен, может, мен бір жерін білмей жатырмын. Кодексті, может, Абишевқа отдельно сделали, я не знаю. Ондай естігем жоқ мұны ше. Маған просто смешно, мынау просто күлкі ғой, халықтың алдында күлкі. Бір қару үшін ұлдар 6 жылға сотталып кетті. Да? Ал Самат Абиш, который бәрін рұқсат беріп, бәрін ұйымдастырған, бәрін істеген, қанша қылық қалық, қанша қалық қырылды, қанша жараланды, қанша семья, қанша енді кісілер нетіп жүр ғой, до сих пор недовольны, все недовольны ходят до сих пор. Да? Оларға, ему 8 лет условно дали. Это просто күлкі. Халықтың алдына күлкі не істеген нәрсе ғой мынау. Жалпы енді Гүлнұр апай мынандай дүние ғой, осы мынау жаңа айтып отырмыз, мынау саяси соттар әсіресесінің ең көп қатысып жүрген соттарыңыз. Осы саяси соттарға қатысып жүрген адвокаттарға биліктің қысымы жиі болып тұра ма? Болады. Вот ылғи осындай политический делаларды қатысқанда мен ылғи осындай немене сот жақтан прокурор жақтан представление жасаймыз, частное постановление шығарамыз деп солай қорқытып бірнеше немене қаулы алған. Ылғи қашан бір жыл мен 4 представление алған. Представляете, бір жылдың ішінде 4 представление лишить лицензии деп соны әзер доказывать етіп енді бар жерге көрсетіп менің кінәм жоқ енді. Мен ол істейтін жұмысым менің. Мен енді адвокат болғаннан кейін, іске қатысқаннан кейін просто аузымды ашпай, түк жазбай отыра беремін бе? Солай болу керек пе? Сондай енді мен жазсам, бірдеңкеге арыз неттесем, мен статью құқықтың, ой, немене, статью уголовного кодекса, уголовно-процессуальный кодекс, соның бәрін жазам.
на основании чего я это прошу. Я же не придумываю ничего. Я все по закону прошу. Соған лғы сондай немне алам. Ақырғы кеті мен бағанаға интервьюға айтқам, деді, последние 10 лет мен 10 рет сондай, онан аса даже көп сондай представление мен частное постановление алдым. Лғы осы политический делалар мен. А осы ретке, енді осы ретте тура сондай, сіздің лицензияңыз қайтарып аламыз деп отыр. Да. Демек, бұнымен бір сізге үйреншік болып кеткен жағдай емес пе? Жоқ, енді не знаю, мен как-то енді жас болдым ба, не знаю. Қазір уже мне уже енді осы жыл мен 16 желтоқсанда мен 60-қа толам. Ал енді келесі жыл мен уже пенсияға шығам. Он мен пенсияға бір жарым жыл қалды. Енді қазір лицензиямды албаса мен немене адвокат істей алмаймын ғой. А мен ылғы всю жизнь я работала только адвокатом. Мен басқа жұмысты білмеймін мен. Соған мен таңғалам. Қалай енді кеше операция басталғанда мен вообще түк жазбай нетіп жүргем, мен ойлағам операция дұрыс шешетін шығар деп. Операция ашық болады. Бәрі немене, мен құжаттарын бәрін қазір сізге көрсетіп айтам. Құжаттарын бәрін дайындап қойдым. Менің сөздерімде ешқандай немене жоқ. Нарушений никаких нету. Мен ондай немене лингвистардың заключениені алдым. Олар қарады. Сонан кейін мен бізде республиканская коллегия адвокатыта, бізде немене бар комиссия по защите адвокатов деген сол комиссияға жаздым, бәр құжаттарын жібердім, бәрін олар айтты, мына частное постановление дұрыс емес, дұрыс жазбаған. Қазір нормативное постановление Верховного суда бар. Осындай дело бойынша сот не имеет права указание давать, лишить лицензии или не лишить лицензии. Олар рекомендательный характер жазу керек. Вана министерство юстицияға осындай нарушениеларды қарау керек деп, солай жазу керек. Ал былай мына частное постановление судья Жанатқызы прям министерство юстицияға указание берген ғой, адвокатты лишить ету керек деп. Сондай, ондай немене қаулы шықпау керек. Содан кейін сол республиканская коллегия адвокатов мені қорғауына алды. Олар да осы іске қатысады. Олар өздерінің заключениесін жазып, тоже сотқа жіберді. Мынау дұрыс емес деп. Содан кейін мен енді мынандай көп политический делалар қатысқаннан кейін менде көп немене, мен комитет онда екі рет болғам заседанияда мына по делу Абишева Кенжебек, мен доклад жасағам. Содан кейін жаңа жиындағы оқиға болғаннан кейін сол істер бойынша тоже комитет оңға қатысып мен доклад жасағам. Сол международный организациялар маған немене тоже защита, қорғау беріп жатыр. Олар білет мен ылғи сондай істермен нететін. Және білет біздің сот немелері сондай қаулылар мен адвокаттарды немене қорқытады екенін соны. Содан кейін Евгений Жовтис пен және Бақытжан Төрегожина сол комитет оңға спецдокладчик деген бар по защите, что нарушается право адвокатов деген сондай сообщение жіберген сразу. Осындай адвокаттарды мен емес, там еще там бірнеше адвокаттарға это бірнеше адвокаттарға немене осындай немене болып жатыр, қысым жасап жатыр деп. Иә, олар тоже енді на контроле енді ждут. Содан кейін сол неменеде частный қаулыда 6 ссылка немене сол интернеттегі мен немелерім авторство, енді сен адвокат Жоспаева жазған немене деп, в общем, 6 ссылка бар сол қаулыда. Сол 2 ссылкасы Фейсбуктағы Бақытжан Төрегожинаның немесі страницасы. Онда менің немнем жоқ, авторство нет. Ол кім жазған екен, ол білмей анықтасын. Үшіншіден немене тағы бір ссылка республиканың сайты, бірақ ол ашылмайды. Бұрынғы сайт қой деймін, ашылмайды. В общем, республикада
Мен төртінші пресс-конференция өткізген қазақ Международное бюро по правам человека, да, Жовтиспен, мына кім Жарқын Курентаев өткізген, Асқар Смағұловты шақырып, в общем, мен ол пресс-конференция туралы, мен өзім естіп, мен Асқарға звондадым, сендер немене пресс-конференция өткізген жатсындар ма, не туралы деп, ол айтты, Жарқын немене схема жасады, ана сол видео бойынша, ана военныйларды, және қасындағы тұрған прокурорларды жауапқа тартсын деп, сондай пресс-конференция өткізгелі жатырбыз деп айтты. Я говорю, он немене, маған неге айтпайсың, мен сенің қорғаушымын ғой деп. Сонан кейін, білмеймін, Гүлнара Галиевна, қатысыңыз деп, мен ол пресс-конференцияға өзім кірдім. Ол пресс-конференцияда мен наоборот айтам, мына дело жабық, мына деланың іс құжаттарын жариялауға болмайды деп айтам. Және мына қазіргі көрсетіп, мына видеода көрсетеді ғой, олар үлкейтіп, міне прокурор тұр, міне военный прокурорлар, ана екі прокурор қазір действующий прокурор, солардың фамилияларын жазып, я говорю, ол туралы немене отдельное производство істі неткен дедім. Ол дело қозғалады, мына дело бітсінші, енді содан кейін отдельно қараймыз, ол туралы бізді нетпейміз деген. Солны маған немене частный постановление жазыпты. Вот біз ол немене адвокат Жоспа пресс-конференция өткізіп, мына деланың құжаттарын жариялады деп. Вот, содан кейін и және мына прения болғанда мен маған вообще немене қайта-қайта мені прерывать етіп нетпей қойды, мен не дали мне нормально выступить. Адвокаттары екі жақтан мына кім Ральченко деген адвокат, Шаймер деген, маған айғайлап даже ручку кинул. Представляете, сотта пренияда. Соны мен судьяға айтам, сделайте замечание Ральченко. Мынау немене вообще пренияда вообще ешқашан не прерывает адвоката. Пренияда он жарыс сөз ғой, жарыс сөзді ешкімді никогда не прерывает. Жоқ, болмай мені қайта-қайта вообще сөз айтқызбай қойды. Содан кейін еще когда немене Смағұловты жауап беріп тұрғанда бір адвокат болмай сонымен шағысып нетіп пойдем выйдем на улицу деп прям сот болып жатқанда пойдем выйдем деп соскочил, чуть ли не за грудки неттік. Сондай сора болды. Сон судья говорю, уважаемый суд, сделайте замечание этому адвокату, давайте примем меры безопасности. На турнде вообще они сейчас нас будут это согатты. Сонда судья говорит, все, перерыв 5 минут, идите на улице разбирайтесь. Деп, біздің бәрді 5 минутқа далаға шығарып жерді. Далада қайттан айғайшу болды. Сол немене, сол бойынша мен сразу немене ходатайство жаздым, об обеспечении безопасности. Бізге защита керек. Но немене, уже адвокаттар бізге қорқытып нетіп жатыр. Соттың алдында сол видео АВФ болып жатыр, соны нет. Оған түк болған жоқ, судья отказ берді, ана адвокатты басынан сипап-сипап жақсы деп солай жіберді. Енді сондай нарушениялардың бәрін мен енді шыдамай айтам ғой, соны написала частное постановление мен, что я очень плохо вела, не слушалась деп, в общем, сондай неткен. Бірақ мен ол ходатайстволарды потом отвод мен жариялдым ғой. Бірінші, яғни үшінші, төртінші күні мен сразу отвод заявить дедім. Дұрыс, енді организация болған жоқ, конвой әкелмейді. Біз залда отыра алмаймыз, отыратын жер жоқ. Вообще страшно было такое, я говорю, кислорода нету. Кішкентай помещение, так 40 кісі отырдық. Еще конвой бар. Конвой енді 4 кісі, 5 кісі келеді, ол 1 кісіге 2-3 кісі келеді ғой еще. 10 шақты конвой. Вообще ужас, қандай немене сонда. И потом уже ең бірінші өзі созып-созып деланы октябрьдан, сентябрьдан бастап прямо бізді обедке жібермей, перерывқа жібермей 8-9-10-ға шек отырғыз ұстады ғой бізді сотта. Түнгі. Содан кейін мен айттым, мен говорю, уважаемый суд, обеденное время деп. Мы без обеда. Я говорю, сіз может без обеда, а мен с обедом говорю. Это нарушение трудового законодательства, во-первых. Во-вторых, у меня, говорю, сахар, я должна пойти покушать. Трубки отколотым.
Соған тоже ей это не понравилось. То есть уже прения басталғанда, уже вообще асығып, пренияны 9-10 ғашек. Мен уже даже шыдамай, немене, енді пренияда, мен даже на выступить же, выслушать же. Мен уже шыдамай Фейсбукқа жаздым. Время 21:00, біз әлі Турсибский сотта отырбыз. Бізді шығармайды, прения әлі өтіп жатыр. Өзі созып-созып судья. Созып енді қанша рет откладывала, откладывала сотты. Өз айтады, біз мынандай үлкен дело, на контроле дело, ешқандай немене, откладывать ничего не буду, будем по графику строго работать деп. Өзі ме, отпускыға кетті ме, немесе білмеймін, даже не поняла, кім. Бір адвокат отпускыға кетті ме, 10 күн вообще сот болған жоқ. Асығып-асығып, надо делать халай, все бросить и он гон перерыв жасайды. Демеген, Гүлдіреп... Сонда немнеге шыдамайын, мен Фейсбукқа жаздым. Верховный суд, примите меры, режим соблюдать будет, или мы что здесь, до ночи, до часу ночи должны сидеть, что ли? Мен трубкет қалам, а олар, он не кешек, біргешек отырыпты. Сонда нарушение көп болды, соны я уже не выдержала, соны бәрін айттым. И в прениях, сонан кейін, прениях айттым, сіз жарайды, нет, жабық сот, анау-мынау дедіңіз. Бірақ сізді, істі жауап, мен орысша айттым ғой енді. Закрыв это дело, вы получили обратный эффект, эффект Барбары Стрейзанд. Теперь все СМИ, все блогеры, журналисты ждут, когда будет оглашение приговора. А оглашение приговора в любом случае вы должны быть в открытом виде. Не стыдно. Арба, не мне, частное постановление какая-то сол сөзді, что я как бы нарушила Барбара, эффект Барбары Стрейзанд жазған, айтқан үшін, меня, что я, не знаю, то ли угроза, то ли давление, деп солай жазған. Сонан кейін, тағы бір адвокат, енді пренияда жар сөзді асығып бәрі нетеді ғой енді. Уақытты, әлі бір сағат уақыт бар, пусть он выступит деп, сұрайды, выступите деп, бәрі айтады, ну, меня много-много-много деп. Сонан кейін, я говорю, да этот адвокат будет много говорить, он же должен отработать гонорар деп. Все говорили, я сказала. Жоқ, именно менің сөзімді частный постановление айтты. Вот солай некорректно өзі әріптесіне сонда некорректно айтты деп. Мен сол екі про Барбары Стрейзанд и про вот это лингвистические заключения. Лингвистарға немне, прям немне исследование официально, экспертиза, ну исследование жасап, олар айтты, здесь нет никакого нарушения деп. Гүлнұр апай, мынандай дүнием, соңғы сұрақ болсын. Елдің жағдайы белгілі. Енді 30 жылдан бергі, 30 жылдан кейінгі, Назарбаевтан кейінгі Тоқаев мырзаның айтып отырған жаңа Қазақстанда да саяси соттар көбеймесе азаятын түрі жоқ. Сіздер енді, мысалы, сақ адвокатсыздар. Қаншама саяси тұлғаларды осы жаңарайттегі 10 жылдың ішінде 10-нан көп ескертіп алдым деп осыз соның бәріне көніп шыдап келе жатқан енді жас адвокаттар мысалы сіздердің мысалы лицензияларыңызды тартып алу арқылы сіздер қорқыту арқылы ертеңгі мынау өсіп келе жатқан адвокаттардың алдына бір соларға қорқыту үрей беру емес па бұл? Ол да, обязательно, ол қорқыту үшін жасаған, что вот ертен айтады ғой, біз даже адвокат жаспай, қорықпай, немене, лишили лицензии, сендер ақырындап сөйлендер, ақырындап нетіндер деп. Е, сол үшін жасайды ғой. Мен вообще поражаюсь енді. Я шыдап келіп жатырмын, сіз айтыңыз, шыдап келіп жатырмыз, потому что мен басқа жұмысты білмеймін, мен только осындай деятельность, адвокатская деятельность занимаюсь. Ал енді, біз қазір енді, если не отстоим, олар ертең запросто всех будут так это лишать лицензии, бір кішкене немене болса сразу солай қорқытып, не деді, ауыздарымызды жабады. Жұмысты еткізбейді. Мен не ойлағам, енді айтпаймын, не тем деп, бірақ сот апелляция басталғаннан кейін, сот апелляционный суд әлі басталған жоқ, организационный момент қана нетті де, жарты күн қана қаратта келесі жұмаға перерыв жасады. Соған қарағанда енді жариялау керек деп ойладым да, мен осындай пост жаздым.
бос жаздым, потому что если я буду молчать, мені немне лицензия лишат и мен жұмыссыз қалам. Поэтому мен енді ештеңеге қорықпаймын. Мне просто терять нечего. Мен, если лицензию заберу, чего мне терять? Мне в этом году юбилей. Я говорю, если меня лишат лицензии, всех приглашаю на 16 декабря на мой юбилей на площадь. Алаңға келесіздер. Мен үйретуім керек жастарды. Жастарды қалай, жасы, вообще грамотный молодежь бар, олар просто білмейді, қорқады. Үйрету керек. Наоборот, адвокатов должны бояться. Не нас должны пугать. Мы же знаем, у нас больше, мы напрямую работаем с клиентом. Мы знаем его, мы знаем, напрямую работаем со следователем. Мы знаем и ту сторону, и эту сторону. И знаем закон, как должно быть на самом деле. Прокурор жақтан представление жасаймыз, частное постановление шығарамыз деп, солай қорқытып-қорқытып, бірнеше немене қаулы алғам.